Сынғы бір атына дәуамында бүтін Вознесение халқы бізнің мында шок халінде. Біз болып шыға Мамадышқа барғанда Париж арқылы өтерге керек бола. Қазанда Вознесение трактының екінші үліші бесте халқының тынышлығын алған. Түзілішінің тауышына да, тузанына да түзер біз, әмі ақырғы нәтиженің ненде боласын білгеш, ұйқыбыз қашты дейлер. Трассы бестені екіге бөліп ұза. Бір яқтан екінші яққа шыға тұрған туры елін тұмалап қоя. Міне ол орынны сіз графикада көресіз. Үш бала әнесі боларақ, бүк бір шуға салынған кіші, қазіргі уақыт әлікі біз міне шушы ел бойлап, қол сілті өндегі орадағы мектепке балалар бақшасына ерсе, қазіргі уақытта біздің поселогымызды екі үлішке бөлелер, хәм біз мектепке 7 километр ел арқылы барыға тиеш болабыз. Бүтін социал объектлер елінің екінші яғында қолай екен. Офис врача, терапия бөлеге, біздің клуб, балалар бақшасы барысы да поселогның тігі яқы үлішінде қола. Вознесенский тракт ол платный болады, бізді анда 40 милер. Мында юлда болмай. Бесте халқы проектіні өзгерткенлер деп бара. Бірінші планда көрсетілген Вознесениеге шыға тұрған һәм бұрылып келе тұрған юллар янәсі болмаяшақ. Проектіні өзгертмеген болсалар, әне тігіндегі көпір янында біздің сиест барайды шул көпірге таба. Әхәзір аны яңадан яптылар, бір ай елік кіне әлі ол біздің Вознесенский трактқа шығайды. Әхәзір біздің ол елін яптылар, хәм глушку арқылы жіберділер. Бұл өзгерішінің нәтижесін бірнеше бесте халқы өз жилкесінде тоты яшақ деп санайлар. Ол проблема біздің поселок офицерлар, Вознесенек поселогынан, привольный поселогына бір кіші де бұндан шыға алмайды. Разворотты петелдері болуға тиіші, рахаттанып 5 минуттан шәһәрдә болырға тиешек біз. Халық түрлі инстанцияларгә мөрәҗәгать иткән, аларның ризасызлыгы турында шәһәр җитәкчелеге дә белә. Бүген эшлекле дүшәмбедә кабат шушы мәсьәләгә тукталдылар. Социаль объектларга барып җитү, транспорт мәсьәләсе ничек хәл ителергә мөмкин? Бу атнада халық белән очрашып, шул хакта сөйләшергә җыеналар. Казанның башкарма комитеты җитәкчесе Рөстәм Гафаров бу очракта төзергәме, төзелмәскәме дигән сорау тормыйды. Бу ел инде 1969 елгы генераль планда билгеләнгән булган. Беренче өлеше узган ел ачылды. Икенчесе түзелә, анысы түләүле булачак. Проектның бәясе 26 миллиард сум дип исәпләнә. Ул дәүләт һәм шәхси партнерлык нигезендә салына. Что касается вопросов, которые задавали жители. Холок сравларына жауап итеп шуна айта алам. Вознесение трактының глушко урамына илтә торган дублер юлы булачак. Холок өчен юл өстеннән чыгып йөрү урыны, машина йөртүчеләр өчен башка кирәкле инфраструктура төзеләчәк. Узакка сузмыйча бу атнада халык белән очрашырга кирәк. Җаваплы комитетлар, территориялар үстерү институты, архитектура идарәсе вәкилләрен дә чакырырга кирәк. Хәлне яхшырту өчен нәрсә эшләргә икәнен билгеләргә тиешбез. Провести встречу с жителями. Бисте халкы юл төзелешенә кагылышлы бөтен сорауларын белгечләргә шушы очрашуларда бирә алачак. Аның беренчесе бу атнада узарга тиеш. Гөлнас Сәйфетдинова, Алмаз Зыятдинов, Яңа Гасыр каналы.